Ал, достар, енді біз ең бірінші аккаунтымыз 50 теңгелік аккаунт осы. Міне, бірінші профилінен бастайық. Қазір профиліне кірсін. Достар, менде сеть онша істемей тұр. Қазір сеть ұстасын. Қайтадан жағып берейінші былай. Вообще істемей қойды ғой. Достар, міне, біздің аккаунтымыз 39 уровень екен, мастер 2, тот самый деп қойды. Енді бұны складын көрейік. Складында осындай заттар бар екен. Осындай не, маскалардан онша емес, грим онша емес, киімдері де енді 50 теңге аккаунт болғандықтан онша емес. Осы киім маған ұнайды негізі. Шортилары да осындай екен. Енді бұл аккаунт өз басына сай ма, сай емес пе, комментарияға жазып кетіңіздер. Осындай осындай заттары бар екен. Эмоциясында, достар, бұнда еще жүрек жасайтын эмоция бар екен 50 теңгелік аккаунтта. И тағы мынандай мынандай халяваның эмоциялары бар екен, Роналдоның эмоциясы бар екен еще. Меніңше, бұл аккаунт 50 теңгеге жақсы. Өз ойларыңызды комментария жазып кетіңіздер, достар. Фондардан не, 31, осындай аккаунт. Короче, достар, енді бұны мен оружиесін көрсетіп жіберейік. Оружиесі, короче, өте нашар. Өздеріңіз көріп отырғандай, өте нашар оружиесі. Юмпиге скин бар екен, екі скин. Дробовикте жоқ, маг 7-ге біреу бар екен, мини узиге бар екен. Мынаны тағып қояйықшы, тағып. Ближний бойда осындай осындай, катанада біреу, кулак жоқ, стенка екеу екен, осындай халява екеуі де. Так, достар, енді біздің аккаунтымыз осы. Персонажымды айтпақшы, персонажымды көрсетіп кетейін. Персонажы: Вуконг, Алок, Тацуя, Орион, Камиль, Кронс. Енді ең главныйларын айтып кетейін: Тимур, Максим. В общем, керек персонаждар барлығы бар. Енді онша көп емес, осындай персонаждар жоқ. Енді питомесінде алты питомесі бар екен. Осындай осындай панда, мынаның скині жақсы. Ал, достар, біз екінші аккаунтымызға келіп жеттік. Біздің екінші аккаунт осындай. Қазір көреміз қандай екенін, өз бағасына сай ма, сай емес пе, көретін боламыз. Бірінші профилінен бастасақ, профилі осындай, 56 уровень екен, мастер екен. Пропусктары біреу ғана алынған, тегін пропуск. Осындай екен. Енді біз бұны персонажын көрейік. Персонажында Алок бар екен, Тацуя, Скалер. Енді мен ең главныйларын айтайын: Вуконг бар екен, Орион, Айрес, Гомер, Леон, Дмитрий, Кронос, Волчар, Камиль. Сондай керекті персонаждардың барлығы бар екен. Осындай Леон бар екен, Рафаэл. Осындай ғана персонаждар жоқ, керек персонаждардың барлығы бар екен. Тамағым ауырып тұр енді сәл сәл. Осындай шаштар бар екен басына, осындай шаш бар екен, осындай көк. Мына, достар, менде не скачанный болса, ренжімеңіздер. Менде Free Fire Max 2, Free Fire'дың өзін тарттым да қайтадан, сондықтан бір екілері не скачанный. Осындай осындай бар екен, Алоктікі бар екен. И маскалардан осы ең самый жақсы маска мен үшін. Осындай гримдер бар екен. Енді бұл аккаунтқа, көріп тұрғандарыңыздар, онша көп донат салынбаған екен. Осындай киімдері бар екен. Енді бұл 5 теңгеге тұра ма, тұрмай ма, комментарий өз ойларыңызды жазыңыздар. Меніңше, тұратын сияқты, 5 теңгеге нормальный сияқты. Осындай 106 киімі бар екен, мынау бар екен. Енді өздеріңіз көріп аласыздар. Қалғаны халявный, по-моему, иә. Алоктікі бар екен еще. Осындай осындай штандары бар екен. Бұнда пуховой жоқ екен еще. Осындай ақ киімдер бар екен, осындай, міне. Енді бұның коллекциясына келетін болсақ, рюкзактарынан 12 рюкзак бар екен. Лутбокстар осындай 14 лутбокс, парашюттары 16, осындай доскалары бар екен. Эмоциясы 9 екен, біреуі не уақытынша. Енді бұл 50 теңгелік аккаунттың эмоциясы нашар сияқты. Бұнда бәрі халявный эмоция екен. Эмоция қызықпайтын көрініп тұр ғой. Осындай, осындай авасы, осындай 84 авасы бар екен, 91 фоны бар екен, музыкалар не важный. Осындай екен, лутбокстар айтпақшы көп екен, ашпапты. Енді осындай оружиесін көрейік кән. МК-ға екі скин бар екен, АК-ға үш скин бар екен, ФАМС-қа үш скин бар екен, X8-ға екі скин, плазмаға бір скин, АУК-қа екі скин, парафалға бір, зимородокқа бір, Ж-36-ға, о, мынандай жақсы скин бар екен, навсегда еще. Осындай скин бар екен, и винтовкиде СВД-ға бар екен, ястребке бір скин, АС-80-ге бір скин, осындай кортқа бір скин, МП-ге екі скин бар екен, М40-қа үш, осындай, осындай, короче, векторға бар екен. Көріп аласыздар өздеріңіз. АВМ-ға мынаны навсегда түсіріп алыпты ғой еще мынаны. Енді пистолетін көретін болсақ, нашар екен пистолеті. Мынаны тағы салайық. Ближний бойдан сковородка төрт, паранг үш, бита бір, катана скин бар екен, косаға бір скин, ножға бір скин екен. Гранатыдан осындай, осындай гранаталар бар екен. Стенкадан бес теңкесі бар екен, осындай. Тағы не? А, бұның, айтпақшы, мен питомесін көрсетпеппін ғой. Питомесі осындай, жеті питомесі. Так, достар, міне, біздің ең олд аккаунтымыз бұл 5000 теңгелік аккаунт, достар. Міне, осы аккаунт, 5000 теңгелік аккаунттың ішінде не беретінін қазір бірге тамашалайтын боламыз. Бірінші профилінен бастайық, профиліне кірейік. Міне, достар, профиліне кірсек, осындай 62-ші уровень екен, мастерде екен, осындай рангы, пропусктар, бір бояқ пропуск алынған екен и бір тегін пропуск алынған екен, достар. Енді складын көрейік. Складында осындай үш набор бар екен, біреу қызға екен, осындай шаштар бар екен. Енді өздеріңіз көріп аласыздар, барлығын көрсетсем, видео тым ұзақ болып кетеді. Мынау бар екен еще, еба, мынау бар екен, мынау халява, веном бар екен, осындай шапкалар бар екен. Еще мынаны алып алыпты ғой, ангельский масканы, 200 алмас пополнениеға. Мына скачать етіп тастайын. Осындай маска бар, мынандай қызыл маска бар екен, мынандай қарасы бар екен, осындайлары бар екен, мынау бар екен еще, е, мынау сақал бар екен еще, достар, мынау, е, мынаны жұлдыз қылып тастайық. Мынау бар екен, е, мынау, достар, мынаулар олд қой, мынау екеуі бұрында олд болған ғой. Олдтар болса, комментарий жазып кетіңіздер. Осындай гримдер бар екен, 25 грим бар екен, еба, осындай 263 торс бар екен, осындай набор. И мынау бояқ просто екеуі екі түсті болады екен, осындай наборлар бар екен. И осындай, осындай, короче, көрсетіп шығамын, өздеріңіз көріп алыңыздар, достар. Міне, осындай киімдер бар екен. Еще мынау бар екен ғой, еба, скачать етіп тастайын. Осы маған ең қатты ұнайтын набор. Осындай нелер бар екен, киімдер, мынау бар екен еще, осындай киімдер бар екен, достар, мынау бар екен, осындай, короче, осындай киімдер. Қалған халява, осындай тегін берілгендер, футболкаларда. Е, мынау бар екен еще навсегда, достар, осындай штандар бар екен. Е, достар, менің аккаунтыма біреу кіріп кетті, қазір қайтадан кіремін. Міне, достар, енді қайтадан кірдім аккаунтқа, біреу кірген екен. Енді осындай аккаунт. Енді сіздерге ұнаса, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Осындай шымдар бар екен, осындай шалбарлар, осындайлар бар екен. Енді бұны коллег ой, аяқ киімін көрейік. Аяқ киімі осындайлар бар екен, неважно, по моему. Коллекциясы енді осындай рюкзагі бар екен, дракон. Ол да еще бұл осындайлар бар екен. Мынау бар екен, еще мынау қоян. Осындай мынау не бар екен ғой еще. Не ат? Есіме түспей тұр. Осындай лутбокстар бар екен, достар. Міне, осындай 36 лутбокс бар екен и 44 парашют бар екен, осындай парашюттер. Енді осындай бар екен. Доскадан 54 доска бар екен, осындай, осындай. Еба, мына, достар, мынау ең самый лучший доска ғой мен үшін. Осы бар екен ғой еще. Енді эмоциясы 26 эмоция, 28 не мастердікі. Сонымен осындай эмоциялар бар екен. Осы гүл беретін бар екен. Мынау жаңадан тайныйға шыққан. Мынау бар екен, пропусктікі. Мынау сені өлтірем дейтін бар екен, күлетін бар екен. Бодан мастер, кбудан мастер, мынау халява. Мынау да жақында берілген халява. Бұл да халява, бұл да халява, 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 халява. Мынау енді осындай эмоция екен. Мынау бар екен, мынау бар екен. Осындай, осындай эмоциялар бар екен, достар. Енді транспортта Макларен бар екен, менде не скачанный екен, ренжімеңіздер. Мынаның атрибуттары бар екен екеуінде еще. Осындай байк бар екен, 7 байк бар екен, и мынандай машина 9 гелик дейсің ба, УАЗ. Осындай машиналар бар екен. Фондары, ой, авалар, осындай авалар бар екен, достар. Міне, осындай авалар, бұрынғы олд авалар өте көп екен. Осындай енді фонына келетін болсақ, 225 фоны бар екен, и осындай музыкалары, и осындайлар бар екен, достар. Енді бұның оружиясын көрсетейін, достар. Оружиясы осындай МК-ға осындай оружие бар екен. Менде не скачанный, ренжімеңіздер, достар. Осындай АК-ға 8 скин, Скарның, мынау Скар Титанның жанындағысы бар екен еще. Болды ғой, достар, мынау. Осындай ФАМАС бар екен, АУК бар екен, парафал, зимородок бар екен, скин, СКС-ға 5 скин, СВД-ға 1 скин, Ястребқа 1 скин, АС-80-ге 1 скин, винтовкада осындай барлығына бір-бір скинден, МП 8 скин екен, еба. Еще мынау бар ғой, катаклизм, МП катаклизм. Ең жақсы МП. Осындай МП 40-қа 3 скин бар екен, Векторға 3 скин, Маконға 3 скин бар екен. Осындай призрачный дракон бар екен, еще эволюция 3 уровень. Менде не скачанный, қазір скачать етілсін, көрсетемін. Маг 7-ға 3 скин бар екен. Мынау міне осындай, достар, 3 уровень екен. Снайперкеден 4, АВМ-ға, коряққа 3, еще диглға скин бар екен. Еба, достар. И осындай сковородка, 12 сковородка, и паранг бар екен, бита 9, катана 2, коса, нож бар екен, граната, Е25 граната, не важно. Стена, осындай 9 стена, мынау түсіріп атты ғой уже. Другойдан осындай М79-ға 2 скин, миниганға 1 скин бар екен, достар. Я, осындай енді бізде персонажды көрсетіп кетейін. Персонаждан енді осындайлар бар екен. Аллок, волчары, керек персонаждың барлығы бар. Осындай, короче, керек персонаждың барлығы бар ғой, короче, достар. Осындай Лусио, Аллок, осындай персонаждар. Енді питомесін көрсетіп жіберейік. Питомесі, осындай питоместер бар екен. Міне. Так, достар, енді біздің видеомыз аяқталды. Видеоны болса, лайк басып, арнаға тіркеліп кетейік, достар. Жақында 500 подписчикте аккаунт ойнататын боламыз. Қош, сау болыңыздар.